Ал дәл қазір елбасы жариялаған 5 реформаны жүзеге асыруға бағытталған 100 нақты қадамды рет-ретімен назарларыңызға ұсынатын боламыз. Сонымен бүгін 14-ші қадамға жеттік. Мемлекеттік қызмет туралы жаңа заң барлық мемлекеттік органдарға қатысты. Және оның ішінде заң құқық қорғау органдарын қамтуы тиіс. 15-ші қадам. Мемлекеттік қызмет туралы жаңа заң қабылданған соң мемлекеттік қызметкерлерді аттестау. Аттестаттау 2012 жылы 5846 құқық қорғау қызметкерлері аттестатталды. Ал 2014 жылы мемлекеттік қызметшілердің саны 12%-ға қысқарды. Ал дәл қазір екінші реформаға өтеміз, яғни заңның үстемдігін қамтамасыз ету. Ол бойынша 16-ші қадам. Азаматтардың сот төрелігіне қол жетімділігін жеңілдету, сот жүйесінің инстанцияларын оңтайландыру. 5 сатылы сот жүйесінен 3 сатылы сот жүйесіне көшу. Бірінші сот апелляциялық, кассациялық сот төрелігіне көшу.